Бизнес режим туралы айтатын болсақ, бизнес режимнің бізге бірнеше түрлі болып кері әсері бар. Бірінші, жаңағы ерекең айтпақшы, миллиардтаған халық пен жаңағы 20 миллион халықты салыстыруға кейді. Бұл жерде тең құқылы заң, егер құқылы заң болған кезде, бұл жерде тапшылық бар. Егер бізден 1 миллион қазақ сол жаққа тұрушылай болмыс әскерлік сапармен барды дейік. Сонда 1 миллион Түркістан азаматы келеді, жоқ 15 миллион келеді. Бұл өте қиын. Екінші бір нәрсе, бізде бір қауіп, бұл алдыдағы практикада болды. Егер күніне 10 мың не болмаса 30 мың азамат біздің төрт жердегі кеден бекетімізден өтті дейтін болсақ, және Қытайдың өлкелерінен ұшатын самолеттер бар. Бір самолетке 350 адам отырады десе, күніне 10 рейс орындалса, онда 3,5 мың адам ұшады деген сөз. Сонда күніне 30 мың дейтін болсақ, бір айда 900 мыңға жақындайды. Және егер алдыда 3 ай болады деп көзделген, егер 3 ай болатын болса, сол бір 3 айдың ішінде 3 миллион адам Қазақстанда жүріп жатады. Егер өткендегідей Қытайда пандемия сияқты бір жұқпалы ауру таралып, не болмаса қолдан жасап сондай жағдай болған жағдайда, мысалы үшін, мүмкін біздің елде таратылып ондай ауру көздері. Сондай таратылған жағдайда олар өз еліне ауру ошағы кірмеу үшін ол шекарасын жабуы мүмкін. Сонда біздің елде жүрген бәленбай миллион азамат біздің елде қалатын болса, ол да қауіп қалай болмақ мысалға. Екінші, лимит жоқ деген сөз. Бір миллион ба келетін, 15 миллион болып белгісіз. Екінші, үшінші жағынан, бұл біздің көшіп келетін Қытайдағы қазақ диаспоралары. Мына да бұл өте ауыр қатер төндіреді. Себебі ол бір айлық визасыз болсын, не болмаса 3 айлық болсын, не болмаса 15 күндік визасыз тәртіппен келген ол қазақ азаматтар бұл жерге келіп қоныстана алмайды. Ол бір айдың ішінде ешқашан құжаттарын рәсімдеп мигрант мотордан бұл өтіп те үлгермейді. Бұл шетелден, не болмаса Қытайға Республикасынан көшіп келетін азаматтардың тамырына балта шабуы тікелей. Бұл сонда бұл біз үшін өте қауіпті. Бұл бизнес режим дегенді, виза дегенді егер шетелдіктердің елге кіру рұқсат қағазы деп түсінетін болсақ, оны алып тастаған кезде бұл рұқсатсыз кіруге жатады. Сондықтан біздің елге ол рұқсатсыз кіру өте қауіпті. Егер керек болған жағдайда бұл алдыда 5 жылдан кейін бе 10 жылдан кейін бе біз дайын болған уақытта жүзеге асырылса ыңғайлы болар еді. Бұл егер визасыз режим біздің туризм саласына егер бір серпін әкелетін болса, ол туристік компаниялардың мойнында болу керек. Ол 1 миллион адам әкелсе де олар өздері апаратын жерін апарып туристік маршрут арқылы жауапкершілікпен, бұлар бұрын да сондай практикада болған, сол арқылы әкеліп сол арқылы шекарадан шығарып алып кету керек. Ал визалық режим болған кезде ода кішкене фильтрдан өткен адамдардың жеке басы анықталған адамдарға ғана виза беріледі. Алмат адамға виза берілмейді. Ол жерде кәсіпкер болса, ол мен осынша бір жерден осындай бір кәсіп көзін ашам деген адамға ғана біздің елшілік виза беріп отырды осы күнге дейін. Сондықтан бұл бізге өте қатер. Бұл жерде кім келіп кім кетіп жатқан, және біздің ол заңда көрсетілгені, егер осы тәртіпті бұзған жағдайда 15 тәулікке қамалады, 5 және депортация жасалады дейді, және 5 жылға Қазақстанға кіруге тыйым салынады дейді. Қазіргі біз осы өмірде көріп жатқан практикада біздің Кореяда 25-30 мың азаматымыз алды 5 жыл болған сол жақта жұмыста жүр. Корея оның біреуін де қуып шығара алған жоқ әлі күнге дейін. Егер олар келіп алып Қытайдың ұлттық компанияларына жасырдым жұмыс істейтін болса, оны ешкім таба алмайды. Және сондай адамдарға мүдделі біздегі, мысалы үшін, қалталы азаматтар, мақпалы бар азаматтар оны жасырып жұмыс істету мүмкін. Ал оған қолданатын шарасы 15 тәулікке қамайды, 5 жылға кіруге тыйым салады. Ал заңсыз жұмыс істеткен компанияға қолданатын шарасы, мен заңдан қарадым, 200 айлық көрсеткішпен және штраф салады, басқа оған көзделген жаза жоқ екен. Сондықтан біздің осы визасы режимге біздің заңымыз өте немене әлсіз.
дәрменсіз деп айтуға болады. Және осы визалық режим кіргеннен кейін бұрынғы шетелдегі, мысалы Қытайға алып сөз келетін этникалық қазақтарға қолданылатын жеңілдетілген тәртіппен берілетін азаматтық алу қиынға түседі. Ол мүлдем бұл қазіргі ішкінің ойынан шығып кетті. Бұл өте дұрыс емес. Сондықтан жаңағы егер серпін беретін болса, ол визалық туристерді бұл компаниялардың мойнында болу керек. Оны қайда барсаң онда бар деп қойып бере салу шекарадан. Ол біздің тәуелсіздігімізге ауыр қатер төндіруі мүмкін. Мына Қытайдан кірген инвестиция бізді бір жақсы жерге апаратын болса, осы 94 жылдан бастап бізде Ақтөбе мұнайгаз, Қызылорда, Ақтау, Атырауда олар мұнай көздерін игере бастады ғой. Оның сыртында бізде тау-кен өнеркәсібінде де олар неменесіне кендеріне иелік етті. Мысалы үшін мына қазіргі Абай облысындағы Ақтоғайдағы мыс кен, Павлодардағы мыс кен жаңадан салынған. Тек қана олар біздің байлықты шикізат ретінде тасып әкетуге ғана тырысып жатыр. Мұнайды да шикі күйінде әкетіп жатыр. Ешқашан олар Қазақстанда бір жартылай өңдеп, не болмаса содан бір өнім шығарып жатқан жоқ. Тек қана өздерінің бір шикізатқа деген сұранысын орындау үшін ғана жұмыс істеп жатыр. Тек қана халыққа бір төмен деңгейдегі ғана зарплат төленуде, басқа ештеңе болып жатқан жоқ бұл жерде. Ал енді ол егер солардан келген инвестициядан Қазақстан бір табыс тауып, не болмаса халықтың жағдайы жақсарып кететін болса, біздің Қызылордадағы халық мұнай көз қалың мұнайда отырған үстінде отырған халық жұмысы жүрмес еді. Ақтаудағы халық жұмысы жүрмес еді. Сонда бұл ешқандай біздің елге бір табыс әкеліп, біздің бір халықтың көсегесін ешқашан бір көгерткен емес. Ешқашан бізге пайда келген емес. Осы жолғы жағдайға қарайтын болсақ, бар заңды теріс пайдаланатын сияқты жергілікті жердегі атқарушылар. Мысалға мен 10 мамыр күні бейбіт митингіге хабарлама қалдырдым. Маған 12-сі күні олар кері хабарлама берді. Сол күні маған әкімшіліктен Зумрат Дүйсенбаева деген кісі, бір учаскелік полицей, бір миграционный полицейдің қызметкері, Аманат партиясының ол Зайсандағы филиалының төрағасы Болат Балғабаев деген кісі, және бір жергілікті белсенді Әділхан Кәкенов деген кісі осылар келіп маған түсіндіру жұмысын жүргізді. Содан соңын алат сөзге шыдамай жаңағы Әділхан Кәкенов маған сенің басыңды шашып жіберемін мен, сені тауып аламын деп маған қоқан лоқы жасады олардың көздерінше. Ал сол кезде оларға ешкімі қой деген жоқ мысалға. Ал біздің тіркелмеген ата жұрт партиясының жетекшісі Бекзат Мақсұтхан, мен ертең бейбіт митингіге шығам деген үшін 15 тәулікке қамады. Ол шыққан жоқ, ол орындаған жоқ. Ол жерде ол алаңға жетіп, болмаса халықты бір заңсыз митингіге шақырып, ол заңсыз әрекетті әлі жасаған жоқ. Бірақ сөйтіп сенің басыңды кесіп алам деген Әділхан Кәкеновке ешқандай шара қолданған жоқ. Әйтпесе Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің қоқан лоқы бабы мен арнайы бап бар. Егер сол сөзді мен сол жерде мен айтқан болса, мен ұзақ жылға соттап жіберетін олар. Ал Әділхан Кәкеновке олар ешқандай жаза қолданған жоқ. Мен ұлтымның болашағы үшін мен ертең митингіге шығам деп айтқан үшін 15 тәулікке қамақ қойды. Оның сыртында 14-ші тәулігі күні олар апелляциялық сотқа берген сотты 14-ші тәулігін ашпақшы. Мүмкін ары қарай 24 сағатқа оған жеңілдік жасамақшы болу керек енді. Иә. Сонда негізі жергілікті жердегі атқарушылар бұл заңды теріс пайдаланатын сияқты. Және екінші, мына визас режимге байланысты халықта мынандай бір түсініспеушілік бар. Мүлдем Қытай келмесін деп айттыңдар дейді. Көп адам маған солай айтады. Негізі біз Қытай халқымен дос болуға қарсы емеспіз. Келсін ол, визамен келсін. Тек қана визамен келу, рұқсатпен келу. Визасыз келу, рұқсатсыз келу. Біз оның рұқсатсыз келуіне қарсымыз. Соны халықтың білгені жөн сияқты. Халықтың арасында әртүрлі түсініспеушілік бар.
қазір визасы режим бізге пайдалы ғой деген сияқты. Биліктің кейбір ұстанымдарына қарсы шығу ол белсенді азаматтар үшін алып айтқанда қазаққа жау дегенді білдірмейді. Қайта қазаққа жанашыр, соны болжайылған көрген көріп соған көз жеткен азаматтар осы визасы режимге қарсы шығып жатыр. Сондықтан жалпы халық осы визасы режимге қарсы шыққан белсенді азаматтарды қолдауын сұраймын.